Астанада бір түнде 47 бала менингитке шалдығып ауруханаға жатқызылды. Бүгін науқас баланың анасы осындай ақпарат таратты. Алайда елорданың санитарлық дәрігерлері бұл жағаны ұстатар жайтты әдеттегідей жасыруға тырысты. Журналистер араласқаннан кейін ғана денсаулық сақтау министрі Салидат Қайырбекова қарамағындағыларға түсінік беруге тапсырма берді. Алайда ақхалаттылар министрдің бұйрығын тіпті елемеді де. Менингиттің белең алған туралы өткен аптада қалалық санитар-эпидемиологтар алаңдауға негіз жоқ, бәрі жылда қайталанатын жағдайды басу айтқан еді. Бірақ бүгін ата-аналардың бірі менингитке шалдыққан баласына ауруханадан орын жетпей жатқан туралы ұялы телефон арқылы журналистерге шағым жазыпты. Бұл жөнінде үкімет отырысының қорытындысы туралы баспасөз мәслихатын өткізген денсаулық сақтау министрінің өзінен сұрамақ болдық. После брифинга. Может, пресс-секретарь напрямую сейчас ответит? После брифинга, пожалуйста, вы можете подойти, получить всю информацию, которая вам нужна. Пожалуйста, будьте добры. Следующий вопрос. Тогда мы не будем задавать никто вопросы. Секундочку. Орталық коммуникациялар қызметінің өкілдері қанша қорғаштағанымен іс насырға шаппасын десе керек, министр бар бәлені осы салаға жауапты санитар-эпидемиологтарға сыра салды. Никаких 47 поступлений за ночь это не было. Бір түнде 47 адам ауруханаға түсті деген ақпарат шындыққа жанаспайды. Ол жаз басталғалы бергі тіркелген сырқаттардың жалпы саны. Егер қажет десеңіздер, сол 47 адамның тізімін беріңіздер, анықтайық. Сонда да сұрақ қойып, нақтылағысы келгендер көп болды. Оңай құтылмасын сезген Салидат Қайырбекова сол жерде ұялы телефон арқылы Астана қаласының денсаулық сақтау басқармасына тапсырма жіберіпті. Я вот сейчас дала поручение, я думаю, это сообщение дошло. Управление здравоохранения, чтобы они провели для вас пресс-брифинг. Дегенмен ата-аналар айтқан ақпараттың анық-қанығын балалардың жұқпалы дерттер ауруханасына алуға тырыстық. Аулада жүрген адамдар сәбилердің жаппай менингитке шалдығып, жедел жәрдем шақырып жатқан бірден растады. Сначала дочка, потом сын начал симптомы. И ночью мы 4 часа вызвали скорую, привезли нас сюда. Алайда ата-аналар растаған ақпаратты ақхалаттылар айтқысы келмеді. Бас дәрігердің орынбасары нені жасырғысы келгені белгісіз. Сүру тобына бірден бас салды. Жоқ, не надо меня снимать, я вам не разрешаю меня снимать, вы понимаете? Я вам не разрешаю снимать меня. Ақхалаттының ашылуынғаны сондай, тіпті министрмен келсеңдерде түсіруге болмайды деп шықты. Осылайша қанша баланың ауруханады жатқанын анықтау мүмкін болмады. Көптің алдында болған жайтқа байланысты жергілікті жауап тұрғындар түсініктеме береді деп уәде берген министр Салидат Қайырбекова сөзінде тұрды. Бүгін Астана қаласының денсаулық сақтау басқармасы менингиттің белең алуына қатысты арнай баспасөз мәслихатын өткізді. Алайда медициналық мекемелердің министрдің айтқанына қарамастан журналистерді маңайына жолатпауына қарағанда негізгі билік кімнің қолында екенін түсіну қиын. Бақтынұр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.